Атантаев Құрман Мұздабаулы 1917 жылдың 7 қарашасында Қазақ КСРі Қарағанды облысы Қарқаралы қаласында дүниеге келген. Кейін сол уақыттағы Қазақ КСРі Семей қаласы Октябрьский ауданына әскерге шақырылып, қызмет барысында лейтенант атағын алады. 1941 жылдың 27 маусымынан 1942 жылдың 14 ақпанына дейін атқыштар ротасының командирі лауазымында 194 беттік дивизияның 377 тау атқыштар полкының құрамында батыс майданындағы неміс басқыншыларына қарсы ұрыстарға қатысты. Смоленск қаласын, Вязьма қаласын қорғауға қатысты. 1942 жылы 14 ақпанда Серпухов қаласы үшін болған ұрыста сол аяғынан ауыр жараланды. Салдарынан екінші дәрежелі мүгедек болды. Лотан соғысында неміс басқыншыларымен болған шайқастарда көрсеткен ерлігі мен батылдығы үшін жоғарғы кеңес президиумының жарлығымен екінші дәрежелі отан соғысы орденімен, бірінші дәрежелі отан соғысы орденімен марапатталған. Соғыс майдандарына белсенді қатысқаны және алған жарақаты үшін үкіметтік наградаға Қызыл ту орденіне ұсынылды. Айта кетейік, Атантаев Құрман Мұздабаулы Қазақстаннан шыққан тұңғыш заңгерлердің бірі. Атантаев Құрман Мұздабаулы 1984 жылы 11 шілдеде ауыр науқастан қаза тапты. Ақышбаев Түскен Ақышбайұлы 1901 жылы 24 қарашада Абырал ауданы 7 ауылында дүниеге келген. Лотан соғысының ардагері, 2 топтағы мүгедек. Ұзақ науқастан 1967 жылы 9 желтоқсанда дүниеден өтті. Матайбаев Мұқан 1920 жылы 15 тамызда бұрынғы Семей облысы Жарма ауданы Балажал руднигінде дүниеге келген. 1939 жылы Жарма ауданының орталығы Георгиевка селосындағы Абай атындағы орта мектепті үздік бітірді. 1939 жылы 15 қыркүйекте әскер қатарына шақырылды. 1939 жылы 28 қазанда әскери қызметті өтеуге шақырылды. 1939 жылы 6 қарашада әскери ант қабылдады. Ол кісі 2 пулемет ротасында пулеметшік болған. 1939 жылдың қыркүйегімен 1941 жылдың маусымына дейін 332 атқыштар полкінде қатардағы жауынгер болған. Матайбаев Мұқан Ленинград қоршауында болып, 136 атқыштар дивизиясының 7 полкы 3 ротасында пулеметшік болып, фашистермен кескіленген соғысқа қатысты. 1943 жылы 3 ақпанда 63 гвардиялық дивизияның штабы гвардия белгісін төсіне қадаған. 1943 жылы совет әскерлері Ленинград қоршауын бұзуға қатысты ұрыстар жүргізді. Осы ұрыста 2 рет жараланған. 1943 жылы 12 қаңтарда жеңіл жарақат алса, екінші рет 1943 жылы 12 ақпанда өте қатты жарақат алған. 1946 жылы 2 желтоқсандағы госпиталь комиссиясының бастығы майор Бобовтың берген анықтамасы бойынша 3 топтағы мүгедектік алып шықты. Туған жеріне 1946 жылы 7 жылдан кейін бірақ оралды. Отан соғысында ерліктің үлгісін көрсеткен гвардиялық жауынгер Матайбаев Мұқан 2 дәрежелі отан соғысы орденімен 1941-1945 жылы Ұлы отан соғысында Германияны жеңгені үшін Кеңес одағының маршалы Жуков 70 лет вооруженных сил СССР медальдарымен және 1941-1945 жылдардағы Ұлы отан соғысы жеңісінің 20 жылдық, 40 жылдық, 50 жылдық мерекелік медальдарымен марапатталған. Матайбаев Мұқан 1998 жылы өмірден өтті. Омарғалиев Түсіпбек 1925 жылы Семей облысы Ақсауыт ауданында туған. Соғысқа 1943 жылы шақырылып, 8-ші гвардиялық дивизиясы құрамында соғысқа қатысқан. Калининград маңында 1943 жылдың аяғында ауыр жарақат алып, 1-ші топ мүгедегі болып елге оралды. Ақсауыт ауданында 9 мамыр Ленин жолы колхоздарында қызмет етті. Көптеген медальдармен марапатталған. 2001 жылы Семей қаласында дүниеден өтті. Ұлы отан соғысының ардагері Смайылов Қапсалям Семей облысы Абай ауданы Қасқабұлақ ауылында 1926 жылы 1 қаңтарда дүниеге келген. 1943 жылдың аяғына таман майданға аттанып,
1944 жылдың 22 қаңтарында 89 атқыштар полкіне атқыш болып қабылданады. Одан кейін 77 механикаландырылған атқыштар полкіне ауысады. 1944 жылдың басында кеңес армиясы барлық майданда үлкен жеңістерге жетіп, неміс әскерлеріне үсті-үстіне жойқын шабуыл жасайды. Смайлов, Қапсалям, Украина және Белоруссия майдандарында жауға қарсы ұрысқа қатыса отырып, Берлинге дейін барды. Армия генералы Рокоссовскийдің қол астында Эльба өзені үшін болған шайқасқа қатысады. Соғыс аяқталғаннан кейін кіші сержант атағын алып, әскерек бөлімінде қызмет істейді. Смайлов, Қапсалям туған елге 1950 жылы оралып, 1986 жылға дейін Абай атындағы Кеңшарда мал бағып, ауыл шаруашылығында әртүрлі жұмыстар атқарады. Кеңшарда экономикасының өркендеуіне өзіндік үлесін қосып, жемісті еңбек етеді. Смайлов, Қапсалям 2-ші дәрежелі Ұлы Отан соғысы орденінің Жуков атындағы және Берлинді алғаны үшін Ұлы жеңіске 40-50 жыл, КСРО қарулы күштеріне 70 жыл сияқты көптеген медальдардың иегері. Ұлы Отан соғысының ардагері Смайлов, Қапсалям 3 бала өсіріп, тәрбиелеген. 2008 жылы өмірден өтті. Кенжебаев Аспандияр 1914 жылы Қазақ СССР семей облысы қасиетті Абай топырағында дүниеге келген. 1941 жылдың 90 айында Жаңа Семей аудандық военкоматынан Ұлы Отан соғысына аттанды. 1941 жылдың 90 айынан 1945 жылдың 42 айына дейін 50-ші танк гвардиялық полкінде танкист болып 2-ші Беларусь фронтында соғысты. Сұрапыл соғысты басынан аяғына дейін көрген батыл да батыр жауынгерлік ерлігі үшін көптеген медальдермен марапатталды. 1946 жылдың күз айында елге оралды. Өмірбек Темірбекұлы 1913 жылы Қаратоғай Далон бөдене елінде дүниеге келген. 1941 жылы Бесқарағайдан соғысқа аттанып, Украина-Белоруссия майданында шайқасқан. Содан Сталинградты қорғауда ерекше атқыштар полкінде болып соғысқан. Ерлігі үшін және де тағы да басқа медальдармен марапатталған. Соғыстан 1945 жылы аман-есен оралып, басынан жарақат алған. Мария Кенжеғыл қызы соғыс жылдары тынбай еңбек еткен. Барлығы соғыс үшін, жеңіс үшін деп соқа жыртып, егін салып колхозда тынбай еңбек еткен. Еңбек еткен үшін медальдармен марапатталған. Смыков Жақсылық 1919 жылы дүниеге келген. Атамыз 1941 жылы майданға аттанып, ерлік көрсеткен. Затвагу Германияны жеңген үшін Кенигсбергті алған үшін медальдармен марапатталған. Жапон соғысына қатысқан. Содан 1946 жылы аман-есен оралып, Саржал мен Тоқтамыс ауылдарында ұстаздық қызмет атқарған. Адамбай Аймағамбетұлы 1914 жылы Абыралы өңірінің Қараөлең жазығындағы Жалғызтау тау ішіндегі дүниеге келіп, ауыл молдасынан білім алды. 16 жасқа келгенде отбасылық жағдаймен Новосібір қаласына қоныс аударды. Сол жерде орыс мектебінде білім ала жүріп, Чкалов атындағы авиация заводында жұмыс істейді. 1942 жылы 28 жасында Харков майданындағы Ұлы Отан соғысына қатысып, бөлімше командир атанды. 18 жерінен оқ тиіп, қатты жараланған батыр 1944 жылы елге оралды. Соғыста көрсеткен ерлігі үшін және оңдаған жаудың көзін құртқаны үшін Ұлы Отан соғысының 1-ші дәрежелі орденімен және бірнеше медальдармен марапатталды. Соғыстан кейінгі жылдары Семей қаласындағы ет комбинатында одан кейін бұрынғы Абыралы ауданы Қайнар ауылына оралып, 72 жасқа дейін сол совхозда жүргізуші болып қызмет атқарды. Қызмет еткен жылдары бірнеше ветеран труда медальдармен марапатталды. Отбасында 6 бала тәрбиелеп өсірді. Одан 12 немере, 9 шөбере сүйді. Еліне құрметті, отбасына ардақты болған Ұлы Отан соғысының қаһарманы Адамбай Аймағамбетұлы 1988 жылы 74 жасында дүниеден озды. Атамыздың рухына бас иеміз бейнесі жадымызда мәңгі сақталады. Әлімбаев Кенжеғали 1917 жылы 6 қаңтарда Абай ауданы Арқат ауылында дүниеге келген. Ұлы Отан соғысына 1942 жылдың шілде айының 18-ші жұлдызында шақырылған. 1942-1944 жылдары оңтүстік батыс майданында 113-ші атқыштар дивизиясының 12-88 атқыштар полкында аға лейтенант шенінде
партия жетекшісі болып әскери қызметін атқарады. 1944-45 жылдары 127-ші атқыштар дивизиясының 549-ші атқыштар полкының партия саяси жетекшісі болып қызмет етті. 1945 жылдың ақпан мамыр айларында ұлы жеңісті Германияда қарсы алды. 1945-1947 жылдары орталық әскери топ құрамына қарасты әскери құрамаларда Румыния, Польша, Германия, Чехословакия, Венгрия, Австрия жерлерін неміс басқыншыларынан азат етуге қатысты. 1925 жылы 25 қаңтар күні туылған Ұлы Отан соғысының және еңбек ардагері Самаров Сапарғали Жақыпұлының жазған хатынан үзінді. 1941 жылы 22 маусымда таңсәріде фашистік Германия отанымызға опасыздықпен оқ боратып соғыс ашты. 1942 жылы Бородулиха райвоенкоматынан әскерге аттандым. Тамыз айында соғысқа түнде кірдік. Жаудан көптеген ауылдар мен Каязьма, Ржев қалаларын жеңіп босаттық. Жеңіл жараланып бір айдай дала госпиталінде емделіп шықтым. Шыққан соң 13-15 полктың қарамағына жіберді. Онда пулеметчик болдым. Витебск, Минск тағы да басқа қалаларын жаудан босаттық. 1944 жылдың мамыр айының аяғында ауыр жараландым. Смоленск, Калуга госпиталінде емделдім. Қазан айында госпиталь комиссиясының ұйғарымымен соғысқа жарамсыз деп екі балдақпен елге қайтарды. Осы соғыста орден Отечественной войны, Красная звезда деген көптеген медальдармен наградталдым. Ұлы Отан соғысының және еңбек ардагері Самаров Сапарғали Жақыпұлы 2006 жылдың 23 тамызында дүниеден өтті. Еңбек ардагері Самаров Түсіп Жақыпұлы 1920 жылы 15 маусымда дүниеге келген. Әкеден 10 жасында қалған еңбек ардагері ашаршылық кезінде отбасының үлкені боп бауырын Сапан оқытып, шешесі мен апайын қарап өмір сүрген. Соғыс басталған кезде жетімдік өмірдің ауыртпашылығы мен тауқыметін көп тартқандықтан ауруға тап болады. Содан соғысқа жарамай қалады. Ағасының орнына бауыры Сапа соғысқа аттанады. Түсіп Жақыпұлы колхозда бригадир болып істеген. Жұбайымен қол ұстасып қиыншылықты бірге көрді. Ауыл боп егін салып, астықты тартып, он қылып, қолғап, наски тоқып соғысқа эшелонмен жіберіп отырған. Түсіп Жақыпұлы 2008 жылдың 23 сәуірінде дүниеден өтті. Ахметов Төлеуқадыр Дінәліұлы 1923 жылы 15 қаңтарда Ресейдің Тайга өлкесінде дүниеге келген. 1943 жылы әкеміз Ұлы Отан соғысына аттанған. 1945 жылы Кёнигсберг қаласын жаудан азат етуде жарақат алып, елге оралды. Ұлы Отан соғысында Германияны жеңгені үшін КСРО қарулы күштеріне 60 жыл, КСРО қарулы күштеріне 50 жыл сияқты медальдармен марапатталған. 1984 жылы дүниеден өтті. Белялов Бекен родился в 1920 году в селе Будине Майского района Павлодарской области. 19 декабря 1940 года был призван в ряды Красной Армии, служил рядовым красноармейцем. С 28 марта 1941 по 22 июня 1941 года присвоено звание старшего сержанта 47-го запасного артиллерийского полка. 7 августа 1941 года был назначен командиром орудия в 275-м артиллерийском батальоне. 17 декабря 1941 по 9 марта 1942 года находился в госпитале. После ранения был комиссован и вторично призван в феврале 43 года Бескарагайским РВК. Старший сержант Белялов Бекен служил в составе 30-го артиллерийского полка 10-й краснознаменной стрелковой дивизии Ленинградского фронта командиром орудия 7-й батареи. Награжден медалью за отвагу, за оборону Ленинграда и за победу над Германией. Умер в 1969 году. Балтабеков Адильбек родился в 1920 году в селе Уш-Аша Жаносемейского района. В апреле 1939 года был призван в армию на Забайкалье, в город Чита, откуда и отправился на Великую Отечественную войну. Служил в 210-м стрелковом полку 82-й стрелковой дивизии 3-й армии 1-го Белорусского фронта. С Курско-Орловской дуги, форсируя Днепр, освобождая города Польши, Чехословакии, Румынии, дошел до Берлина. За проявленную отвагу был награжден орденом Отечественной войны 2-й степени, орденом Красной Звезды, орденом Славы 2-й степени, медалью за отвагу, медалью за освобождение Варшавы, медалью за освобождение Праги, медалью за победу над Германией. В боях с немецкими оккупантами уничтожил из ручного пулемета до 25 гитлеровцев, чем способствовал отражению атаки. Когда вышел из строя командир взвода, Балтабеков Адильбек принял командование взводом на себя. Умело командуя взводом, отбил атаку противника. Сам лично из автомата в упор застрелил 4 гитлеровцев. В
1943 году Маршал Рокоссовский вручил партийный билет Коммунистической партии Советского Союза. На родину вернулся в 1946 году. По возвращению создал семью с Касеновой Рымкеш Ахшабак, которая является труженицей тыла. Во время войны Касенова Рымкеш трудилась на поле, вязала варежки и носочки для фронтовиков. Вместе воспитывали 7 детей и 11 внуков. Мы гордимся дедушкой и бабушкой. Вечная им память. Демелбаев Ожархан 1913 жылы Жарма ауданы 8 март ауылында туып өскен. Ұлы Отан соғысына дейін 8 март ауылында мал дәрігерлік оқуын бітіріп, сол ауылда мал дәрігері болып жұмыс істеген. 1941 жылы Жарма ауданынан соғысқа аттанып, өзінің білгірлігімен және көрсеткен ерлігімен аға сержанты атағын алып, пулемет взводының командирі болып, Мәскеуден Берлинге дейін барған. Соғыс кезінде жасаған ерлігі үшін келесі орден медальдар берілді. Отечественная война 1-2 степени ордена 2 медаль, Красная звезда ордена 2 медаль, Орден славы 3 степени 1 медаль, За отвагу 2 медаль, За взятие Берлина 1 медаль, За освобождение Варшавы. Және юбилейные медали за каждые знаменитые даты. Басқа да юбилейный медальдар берілген. Соғыстан келгеннен кейін 1946-48 жылдар аралығында Жарма ауданында партия комитетінің бұйрығымен колхоз Ленинде председатель болып қызмет атқарды. Соғыста алған жарақаттары сыр беріп, денсаулығына байланысты жұмыстан шықты. 1948-52 жылдар аралығында Жаңғызтөбе станциясында темір жол мекемесінде заведующий склада болып жұмыс атқарды. 1952-62 жылдар аралығында Балықтыкөл ауылының темір жол мекемесінде жұмысшы болып қызмет атқарды. 1962-1972 жылдар аралығында Балықтыкөл ауылында бригадир болып қызмет атқарды. 1972 жылы зейнеткерлікке шығып, Балықтыкөл ауылында беделді абыройлы сыйлы кісі болған. Баиров Камкитай Десекенович осенью 1943 года добровольцем ушел на фронт. Новобранцев доставили в Ленинград. На всю жизнь в его памяти, будучи 17-летним юношей, сохранились сцены того, что он увидел в голодном Ленинграде. Прямо на улицах от измождения замертво падали горожане. Их подбирали по воздуху, свозили на кладбище и хоронили на братских могилах. Однако ему там долго задерживаться не пришлось. Его определили учиться на командора-зенитчика в Кронштадте. Он не сразу привык к морской качке. После того, как он прошел 5 месяцев ускоренных курсов, его назначили артиллеристом-наводчиком команду корабля «Ахтуба» Краснознаменного Балтийского флота. Рискуя каждую минуту нарваться на вражеское судно или торпеду, он вместе с остальными моряками охранял подступы к берегам Советского Союза и патрулировал море. Именно так и случилось однажды, когда в ходе одного из рейсов Ахтуба столкнулся нос к носу с крупным немецким кораблем. На Балтике завязался нешуточный бой, который длился несколько часов. Однако советские артиллеристы смогли пробить обшивку вражеского корабля и потопить его. За эту операцию, отличившись особой меткостью, будучи артиллеристом-наводчиком, был награжден медалью адмирала Нахимова. После освобождения территории СССР корабль «Ахтуба» перевели в порт Риги, а после в Таллин. Здесь, в Таллине, на борту родного корабля, он и встретил долгожданный День Победы. Моряки радовались великой победе. Со слезами на глазах они обнимали и поздравляли друг друга. Домой прадедушка вернулся лишь в 1950 году. Еще 5 лет после окончания войны продолжал службу на Балтике. О его пути говорят награды. Медаль Нахимова приказом главнокомандующего военно-морских флотов. Награжден памятной медалью адмирала Кузнецова.
Абай елі Архат ауылының тумасы Кәрімов Өмірғали Кәрімұлы 1922 жылы 19 қыркүйекте дүниеге келген. 1939 жылы отан алдындағы міндетін өтеуге әскер қатарына алынады. 1939-40 жылдары Томск қаласындағы жаяу әскер училищесіне жіберіледі. Әкеміз Өмірғали жауды Ленинград түбінде қарсы алады. Өмір жолы атанған легада көлі маңындағы жау топтарын талқандауға қатысады. Әкеміздің көрсеткен ерен ерлігі үшін Қызыл жұлдыз орденімен және Ленинградты қорғағаны үшін медальмен марапатталады. Сол жолы аға лейтенант әскери шенін қоса береді. Ленинград фронтындағы 311-ші атқыштар дивизиясында батальон командирі қызметін атқарады. Соғыстан аман есен 1946 жылы капитан шенімен еліне оралады. 2009 жылы 7 сәуірде дүниеден озды. Күмпейсов Қабытай 1916 жылы 16 мамырда Семей облысы Көкпекті ауданы большевик совхозында қазіргі Тасай ауылында дүниеге келген. 1938 жылы қыркүйекте номері 227 атқыштар полкінде, 1940 жылы қыркүйекке дейін атқыш өзінің отан алдындағы азаматтық міндетін атқарды. 1941 жылдың маусым айында Көкпекті ауданының әскери комитетінің нұсқауымен майданға аттанды. 1941 жылдың маусым айында 1942 жылдың мамыр айына дейін 55 кавалерист атты әскер полкінде кавалерист болды. 2-ші және 3-ші дәрежелі Ұлы Отан соғысының орденімен және 1944 жылы қатарынан 2 рет ерлігі үшін медальдарымен Лос Тамашуя қалаларын азат етудегі ерен ерлігіне орай Кеңес одағының маршалы Сталиннің 1945 жылы 19 қаңтарда мақтау қағазымен марапатталған. 1978 жылы көп жылғы ерен еңбегі үшін еңбек ардагері медалімен 1997 жылы Кеңес одағының маршалы Жуковтың медалімен Ұлы Отан соғысының аяқталғанына 20, 30, 40, 50, 60 жыл толуына орай мерейтойлық медальдарымен Кеңес одағының қарулы күштерінің 50 жыл және 70 жылдығына арналған медальдарымен марапатталды. 92 жасында туған ауылында 2008 жылы 12 маусымда дүниеден қайтты. Калиева Азикен 1928 жылы 20 мамырда Семей облысы Көкпекті ауданы большевик совхозында қазіргі Тасай ауылында дүниеге келген. Ұлы Отан соғысы кезінде тылда аянбай еңбек етті. Өзінің өмірін қиыншылық кезінде бала күннен ерте еңбекке араласқан. Тылдағы ерен еңбегі үшін еңбек ардагері медалімен марапатталған. 1950 жылы 1 наурызда еңбек ардагері Калиева Азикен Ұлы Отан соғысының 2 және 3 дәрежелі орденінің иегері. Күмпесов Қабытаймен шаңырақ құрып отау тікті. 58 жылдық отбасы өмірлерінде 5 бала тәрбиелеп 10 немере 10 шөбере сүйді. Ауылдың өнерлі әжесі атанған анамыз 88 жасында 2016 жылы 27 маусымда Семей қаласында дүниеден өтіп туған ауылына жерленді. Тыныбаев Демесін Закарияұлы 1922 жылы 5 мамыр күні Абырал ауданының 3 ауылында дүниеге келген. Соғыс басталғанда 19 жасар бозбала алғашқылардың бірі болып қолына қару алады. Украинаны Белоруссияға азат ету жолдарындағы ұрыстарға қатысты. Соғыстан кейін бейбіт өмірде бар ғұмырын бала оқытып ұстаздық жолын арнады. Абай ауданының көптеген мектептерінде мектеп директоры оқу ісінің меңгерушісі болды. Медеу орта мектебінде 1979 жылдан бастап қызмет атқарды. Осы жерден құрметті демалысқа шықты. Соғыстан ерлік үшін даңқ орденімен, ерлік үшін орденімен және тағы да басқа орден медальдармен марапатталды. Еңбек еткен жылдары СССР оқу ісінің үздігі атағы медальмен марапатталды. Ол қыз өсірді. Қыздар өзінің жолын қуып ұстаздық қызмет атқарып жүр. Ұлы жеңістің 60 жылдығы мерекесін көзімен көріп үкімет тарапынан медальмен Нұрсұлтан Назарбаевтың атынан құттықтау хатымен марапатталды. 2006 жылы дүниеден өтті. Махметов Қабдырахман Махметұлы 1918 жылы Семей облысы Абыралы ауданы Дегелең ауылында дүниеге келген. Ұлы Отан соғысына 21 жасында аттанған. 1 дәрежелі Ұлы Отан соғысы орденімен марапатталған. Ұлы Отан соғысының ардагері еңбек ардагері 2000 жылы дүниеден өтті. Оразбаев Мейрамғалы 1900 жылы Семей облысы Белағаш ауданы Ерназар ауылдық советінде дүниеге келген. Әкеміз Балтас жалғыз тұяғы атамыз майданға аттанғанда 1941 жылы 4 жасында қалды. Майданнан келіп түскен хаттар бойынша атамыз неміс фашист әскерлерінен Ленинградты қорғау шайқасы Қазақстанда жасақталған әскери атқыштар дивизиясы құрамына қатысты.
Ленинград бағытында болған ұрыста жауынгерлік ерлік танытқан атамыз 1942 жылы 20 маусымда ауыр жарақатталды. Госпитальда сол жарақаттан 27 маусым күні 1942 жылы қайтыс болды. Атамыз Ленинград облысы Чуковский ауданы Масляна селосында жерленген. Отанын ерлікпен қорғап қаза тапқан асыл атамыз біздің есімізде мәңгі сақталады.